Aygül İmambayeva деген нұсқаға келіспеймін. Я дұрыс қой, ондай адам болу керек енді арамызда. Айтарым сол. Мен кім деп ойлайсың сонда? Сен осы келесі бағдарламада ма? Кім? Ерке. Сен оның алдында екі бағдарламада келесі бағдарламада айтамын. Бүгін давайте. Қайрат, Айгүл. Барабанды дроп бүгін. Келесі бағдарлама келді. Ерке Есмахан өз нұсқасын айтады. Мен әлі зерттеу үстіндемін, бірақ үкі іштей біліп тұр, мен оны танып тұрғанымды, бірақ осы әннен кейін көзім жете түсті. Келесі бағдарламада айтсайшы. Былай болмайды ғой, сен жалғыз өзің бір бағдарлама ашып алғансың ғой. Біз не қылып отырмыз? Сіздердің нұсқаларыңызды тыңдап отырмын ғой енді. Мүмкін мен қазір айтып, ол болмай шықса, мен екі ортада қалып бізді енді бізді әртүрлі нұсқаны келтіріп отырмыз. Енді сен өзің біліп тұрып бізге айтпауың енді қастандық болды. Өзім білемін. Неге отырсың сен? Мысалы бізде нұсқа да бітті ғой Ерке. Бізде Айгүл Иманбаева. Біз бірге емеспіз. Кәмшат Жолдыбаева. Жоқ, кішкене көзім жетсін деп сен екі бағдарламаны бұрында айтқансың осы үкіге қатысты. Енді айт осы жерде. Кетем мен деп. Жоқ, Ерке, кетем десең қаяққа барсаң? Қайда барсаң онда кет, давай айт. Айтып барып кет. Зерттейміз ғой біз әрі қарай тағы. Бірауға дейсің ғой сенікі. Айтсын. Жоқ, нұсқаны айтса бізде қосылады. Археологиялық қазба жасап жатқан жоқсың ғой. Айтсайшы. Мен бірінші зерттеп алуым керек, көзім жеткізіп алуым керек, содан кейін барып айтамын. Жоқ, бәлкім сен айтсаң бізде қосылып тағы да саған көмектесіп жіберетін шығармыз. Уже нақты шешім қабылдау. Жоқ, Ерке, айтпасаң айтпай ақ қой, өзің нұсқаңа қатысты сұрақ қойшы. Менде сұрақ жоқ. Жанболат, сұрақ бар ма? Жоқ, қоймаймын, өзім білемін. Қайрат, бар ма? Жоқ, келесі бағдарламада қоямын сұрақ. Жоқ. Жақсы.